Айтыс ауыз әдебиетінде ежелден қалыптасқан поэзиялық жанр ол қазақ даласында 19-шы ғасырдың екінші жартысынан бастап айрықша кең өріс алып мол серпінмен дамыды. Бұған сол тұстағы ұлтымыздың көшпелі өмірі мен әдет-ғұрып салт-дәстүрі басты себеп болды. Айтыс ықылым заманның халқымыздың айнымас серігі, ақылшысы, сарапшысы, өткір құралы. Ол сөз өнері ғана емес, тапқырлық пен ұшқыр ой, көсемдік пен шешендік ұштасқан тіл, діл, ұлт мектебінің баспалдағы. Осы қасиеттің барлығын бойында сақтап, ғасырдан ғасырға, заманнан заманға өзгермей өту мүмкін емес әрине. Уақыт табы қоғам көзқарасының бедері айтысқа да сіңіп көрініс тауып отырды. Өмірдің өзі бұл әркезде даму процесінде, әркездер өзгерістерге байланысты болады. Әркездің өзінде тек қана айтыс саласында емес, жалпы қоғамда өзгерістер бар, әрбір бағыттың өзінің дамуы бар. Сол сияқты бұл табиғи заңдылық болғаннан кейін айтыстың да өзінің заманына қарай өзгеріп тұруы, дамып тұруы бұл заңдылық. Енді айтыстың негізгі формасы қандай деп алатын болсақ, бұл баяғы ежелгі уақыттармен салыстырған кезде, жаңа көшпенді болған қазақтың тойларында, үлкен астарында, болмаса бір әлеуметтік мәселелерді ақындардың тілімен жаңағы билікке жеткізген бұл құрал болды. Және сол ақындардың аузымен сол кездегі тарихи оқиғаларды ауыз әдебиетінің ретінде кейінгі ұрпаққа жеткізу құралында қолданды. Енді әркездің өзінің заманына қарай формасы өзгереді. Негізгі айтыс өнері сақтала отырып, бүгінгі күнде де осы позицияны орындап жатыр, бірақ бұл қазіргі заманның талабына сай, қоғамның талабына сай өзінің формаларында өзгеріп отыр. Негізгі айтыс деген бұл жазба айтыс ақыннан салыстырған кезде айтыс өнерінің ерекшелігі бұл тапқырлығы, ұшқырлығы, сол кездегі оқиғаға байланысты суреттеуі. Және бұл ақынның өзінің білім деңгейіне байланысты. Оның жаңа тарихтан, саясаттан, қоғамның тіршілігінен қаншалықты білімі бар, сол деңгейде әрбір ақын өзінің ойын, жырын, жырға, өлеңге қосып, соны жеткізеді. Енді кешегі уақытпен қараған кезде, мысалы Совет үкіметінің уақыты менен біздің Қазақстанның тәуелсіздік алған уақытындағы кезеңдермен салыстырған кезде, бұл айтыс ортадағы 70 жыл отаршылықта қазақты бүкіл түп тамырынан, өнерінен, идеологиясынан ажыратып тастаған болатын. Соның өзінде қарамастан бір шабылған бұтақтың бір топырақта қалған кішкен тамыры сияқты, содан қайтадан әралып, кішкен кіші шыбық болып өсіп жапырақтанып, сол кезде тәй-тәй басып, әйтеуір қағазға жазып коммунистік партияны жырласа да, осы айтыс өнері бізге бабаларымызбен бүгінгі тәуелсіз ұрпақтың арасында жалғанып берілді. Осыған қарағанда шүкір етеміз. Одан кейін лек-легімен тағы да әртүрлі буындар келді. Олардың өздері неше түрлі айтысқа жаңалықтар енгізді. Бұрын тек қана қара өлең есебінде төрт шумақпенен қайтарып қайтаратын болса, одан кейінгі бір шумақтың өзі 8 жыл, 12 жыл, 16 жыл, тіпті 24 жылға дейін бір шумаққа сыйғызып, бір ұйқаспен қуып айтатын да кездер келді. Осының барлығы айтысқа енгізіп жатырған өзгерістер. Айтыс ұлтымыздың бастан кешкен тарихи оқиғаларына байланысты сан қилы тағдырды бастан кешті. Саясаттың қыспағынан бұл өнеріміз кеңестік дәуірде сахнадан ғана емес, санадан ығыстырып шығаруға күш салынып бақты. Айтыс шыңырауға құлауға шақ қалып тұрған талмауыр тұстарда тәуелсіздіктің таңы атты. Солай Сүйінбай, Біржан сияқты саңлақтардың сара жолын жалғастырған таланттылардың қатары көбейді. Соңғы осы 3-4 жылдықтың шамасынан бері қарай Астана қаласында, Алматы қаласында үлкен оқу орындарының жанынан арнайы айтыс мамандығы бойынша бөлімдер ашылып жатыр. Яғни бұл дегеніміз осы айтысты мамандығы ретінде таңдаған адамдарға соның айтыскер ақын қандай болуы керек екендігіне нақты бағдарламалар бар. Яғни сол жерде бұл критерийлер жазылған және бұның тағы да бір көрінісі, бірден бір несі бұл оқу орындарында оқып шыққан студенттердің еңбектері қазір өзінің жемісін беріп жатыр. Күні кеше ғана өткен біздің Атыраудағы өткен студенттер айтысындағы бас жүлде алған балада осы жаңағы университеттің жанындағы айтыс мамандығы бойынша білім алып жатқан оқушы. Ол кешегі былтырғы жылдағы студенттердің жастардың арасында өткен күміс домбыра жүлдегерін кеше ұтып алды.
Бұл дегеніміз осындай айтыскерлерді тек қана табиғи тума талант деп қана баға беріп қоймай, сол табиғи тума талантты соның білімін саласына жетілдіріп, оған арнаулы мамандар, айтыстың жаңағы тұздығынан өткен, айтыстың майданынан өткен ақындар сабақ беріп, оның өзінің табиғи талантын біліммен толықтыратын болса, осы жерде шын жаңа ақындар шығады. Жас айтыскерлер көп әрбір өңірде. Әрбір өңірде. Мысалы, өткенде ғана осы Сүйінбайдың құрметіне өткен Алатаудағы айтысқа әр өңірден 60 шақты ақын келді. Оның өзі естігені, естімеген қаншама жастар бар келе алмаған. Негізі жас ақындар өте көп. Соның ішіндегі бүгін суырылып мен деген жаңағы сенімді сайгүліктер ғой. Әр халықтың өзіне тән салт-дәстүрлері, әдет-ғұрыптары, халық ауыз әдебиеті бар. Міне сол асыл қазыналарымыз сан ғасырлар бойы ұрпаққа аманатталып келеді. Ұлттық болмысымыздың айнасы болған айтыстың да ізбасарлары көп. Оны өлкемізде өткен республикалық студенттер айтысынан байқадық. Жас буыннан шығып жатқан ақындар көңілді қуантады. Біз енді бұған жоқ болса да іштен жасай алмаймыз, бірақ барды бағалап білу керекпіз. Біз жаңағы бізге бір цифр керек деп қуалап 15 20 30 жас ақынды шығарып алып, бірақ олардың ішінде домбыра тартып екі ауыз өлеңнің басын құрағанмен бізге әкелетін пайдасы жоқ, нәтижесі жоқ, шын таланты жоқ. Бізде 30 ақын бар есепте дегеннен гөрі бір жарып шыққан ақын болса соңы жеткілікті. Сондықтан да бізде қазір сапалы кем дегенде 3-4 жас бала шығып келе жатыр. Ақжайықтың толқынына толқын қосылып жер-жерден әр өңірдің өзінің сайлап қосқан сайгүліктері келіп жатыр. Бүгінгі айтыс көңіліме қатты ұнап жатыр. Өйткені ақындардың шабыстары, жер-жердегі жаңа ең бір танымал центр мен атайын деген жастар келіп жатқандықтан, айтқан әрбір сөздерінің жаңағында өткірлігіне, осы батыстың халқына деген бір жаңағы ыстығы қыластарын әрбір жердің алып келіп жатқандығын бір жаңағы жыр жолдарынан жеткізгендеріне қарап бір андай көңілім толып сондай бір керемет күн болып жатыр. Өзім айрықша қатты көңілдім. Негізі осындай жастар айтысы жиі өткізіліп тұрады әрбір өңірде. Мына енді бүгін көші осы батыс жаққа Атырауға келіп жатыр. Осыған да куәгер болып келіп жатырмыз. Бір қанша жаңа өздеріңіз де көрдіңіздер, айтысып шықтық. Осы жақтағы кісілердің де айтысқа деген жаңағы жастардың қызығулығы, жаңағы ақындарды қолдап, қошаметтеп бір сондай бір өтімді сөз айтып жатса, рухтарын оянтып жаңағыдай қошаметтерін, қиқуларын аямай жатқанына қарап бір ішіміз жылып қатты қуанып жатырмыз. Айтыс өте жиі өтеді негізі республикада осындай жастар айтысы. Атыраудың айтысы әлбетте көңілден шығып жатыр бұл. Бізде негізі жастар айтысы, жалындаған жастар айтысы, жаңағы жастарға да жалындар сәт туады, жас малда да болады кәрілік дегендей. Жастар бүгін ерекше айтыс көрсетіп жатыр, айтыстың үлгісін. Бұл Атырау бізге алыс болғаныменен осы Атыраудағы елдің көңілін көтеруге, халықтың көңілін көтеруге жол жүріп арнайы келіп тұрмыз. Атыс енді батыр халық, ақын халық. Бұл жерде жаңағы аузымен құс істеген ақындар бәрі келіп жатқан, бірінен бірі озатын мықты ақындар келіп жатыр бұл жерде. Айтыс ақындар үшін сөз таласы, сөз барымтасы, сөз майданы ғана емес, ол ақындық өнер салыстыратын жауаптаса отырып білім шарқын байқататын жер. Сондықтан айтысқа түсетін әрбір ақын бұл жағдайды жақсы ұғынып, үлкен дайындықпен келеді. Әрине айтысқа елдің алдына шыққаннан кейін ақынның абыройы керек, дайындық керек. Әрине бұл ақын бір айтыстың алдында ғана емес, өмірінде ақын болғаннан кейін үнемі дайындықта жүреді бұл. Өйткені бір айтысқа ғана емес, ол өміріне керек болады өйткені ақынның. Кітап оқиды, ізденеді, ізденісте болады. Айтыстың негізгі түйіні шындық. Қандай жүйрік, желқабыс, тапқыр ақын болса да шындықтан жалтарып құтылып кете алмаған. Сондықтан әр айтыскер қарсыласын қалай да болса жеңу, неден сүріндіру амалын ойластырып, соған шамданып келеді. Есігіңде іш кетерің бар секілді келдім деп айтқаныңмен халық үшін. Біздерге шетелдіктер келеді ғой молайға бұрғыларын салу үшін. Келеді бадарма өзбектерге қалдасын қарашанын қағу үшін. Келеді жоғарыдан дүниемде судағы дәмді қызыл балы үшін. Келдім деп сенге ашық айтып отырсын жүлдек мен қыздарындай.
Айтысты ақындар кез келген тақырыпты өлеңмен өрнектейді. Ол ерте кезден халықтың әлеуметтік теңсіздікті, тұрмыс тіршілігін, рулық күресін, сауат ашу қажеттілігін ашым сықылмен баяндайтын болған. Қазірде халық ауыз әдебиетінің бұл түрі қоғамдағы өзекті мәселелерге үн қосуда. Айтысты ақынның 50% рөлі қарсыласының сөзіне жауап беріп, дәл дөп сөз айтып отса, 50% ол әрине елдің жағдайын айту. Мына халықтың мұң мұқтажы, қоғамда болып жатқан теріс қылықтар, дұрыс еместерін бетке айтып және жол көрсету. Мысалы, ол тіл мәселесінде болсын, ол экономика, ол тәрбие болсын, сол жағынан ақындардың үлкен рөлі бар деп есептеймін. Ақындардың құлағы өзінен 40 жыл бұрын туады дейді ғой. Енді ақындар барлық жаңалықтың жаңағы бастауы болу керек. Ақындар барлығын ең бірінші халыққа таратуы керек. Сондықтан мінекей ақындар келіп болып жатқан түйткіл мәселелерді қозғап жатса, бұл шын мәнінде де ақындық өзінің жаңағы азаматтық көзқарасы, ақынның өзінің табиғатындағы болмыстар. Ақын кез келген сәтте халықтың сөзін айтатын, халықтың мұң мұқтажын жоғын жоқтайтын тұлға. Сондықтан жаңағы бір ақынның сау болса тілмен жағы мың адамның айтылар, мың мен зары деген осы сөз сол үшін қалған шығар. Айтыста халықтың жағдайы айтылған өте орынды. Өйткені жаңағы кезіндегі тарихқа да қарасақ, қанға сөзін жеткізген ақындар болған. Бүгінгі сахнада жаңағы бос әзілге бармай, халықтың мәселесін, елдің мәселесін көтере отырып жақсы айтыс жасау, бұл шебер ақынның қолынан келеді деп айтсам болады. Жастар да көтеру керек мәселені. Өйткені жаңағы 15-інде басмын деп тұрған бәрі жастар, саяси мәселені елдің ішіндегі ахуалды айтып жатыр, орындалмаған кейбір шаруаларды айтып жатыр, бірақ оның ешқандай сөгеттігі жоқ. Бұл жердегі айтысқа тигізетінде кесірі жоқ деп ойлаймын. Өйткені бізде бостандық берілген, тіл бостандығы, сондықтан да сахнада айтылады. Елімізде айтыстың көшін жалғастырар от ауыз, орақ тілді суырып салма ақындар көп. Ұрпақ сабақтастығы ретінде аға буын әрқашан талантты ізбасарларын тәрбиелеп отырған. Бұл сайыста бақ сынаған жауқазындай жас жыр жампоздарында өнердің шыңында жүрген марғасқалар дайындаған. Алдыңғы буын ағаларымыздың қай-қайсысы болса да өте керемет өздерінің сораптарымен, соқпақтарымен, жолдарыменен келген қаншалаған жаңағы ақындарымыз бар ғой. Мысалы, өзінің мен кезінде Оразәлі Досбосынов деген жаңағы ағамызды қатты үлгі ететін едім. Мен марқұм болып кетті. Қазіргі енді осы түрі ағаларымыздан үлкен жаңағы қаншалаған республикада ағаларымыз бар. Бекарыс, Шойбеков, Мұхтар, Нияз, өзімнің өңірімдегі Аспанбек Шұғатай ағаларымыз мінекей осы өнердің жыртысын жыртып, елдің, жұрттың жаңағы сусаған көңілін жырменен қандырып жүрген кісілер ғой. Біз қай-қайсысын болсын жаңағы бағытталған біздің жаңағы темірқазық жұлдызымыздай қай бір ақынды ұстап алып содан үлгі аламыз десек, керемет жақсы ақын болып шығып кете аламыз деп ойлаймын. Өзім енді көбінесе мына арқа мектебінен келгеннен кейін біздің өзіміз ұстаздарымыз бар. Айтбай Жұмағұлов, Дидар Қамиев секілді, Мақсат Аханов, Тілеген Әділ сияқты қарағандылық ағаларымыздан үлгі тәлімді негізі алып жатырмыз. Ал былай республика көлемінде өте көп біз үлгі тұтатын айтыстан Бекарыс Шойбеков болсын, Мұхтар Ниязов болсын, осы батыс өңірінің ақындары болсын, өте көп жеткілікті. Өнердегі негізі ең алғаш Құсанбаев, ең алғаш Қазыбек Сейілханов деген ағамыз. Сол кісіден ең алғаш дәріс алдым. 5 жыл ақындар мектебінде сол жерде жүрдім. Артынша өзіме қуанған Қуатбек Қуанар деген ағамызды өзіме ұстаз тұттым. Сол кісінің өнегесін алдым. Содан кейін шығыстағы ақындарды өзіме ұстаз тұтам. Шығыс өңіріндегі Серік Құсанбаев сынды, Абаш Кәкенов сынды ақындарымызды, Ринат Сайтов ағаларымыздың сол кісілердің айтысын тыңдап өстік. Ол дегеніміз бір Ринат Сайтовтың ғана емес, осы сахнада жүрген аға буындардың бәрі мен білмеген нәрсені білген адам маған ұстаз болып саналады дегендей, аға буындарды ұстаз деп айтуымызға болады. Қазақ тұрмысында ақындар айтысы жүйрік аттардың бәйгесімен бірдей болған. Ел дәстүрі бойынша жарысқа түскен жүйрік те, айтысқа түскен ақын да өз намысы емес, белгілі бір аймақтың, рудың намысын қорғаған. Ақындар айтысы ел абыройының қорғаушысы болғандықтан, ақында әуелі өз руы ішінде сынап алып барып, дүбірлі айтысқа шеберетін болған.
Төл өнеріміздің сан ғасыр өтсе де халық жадында берік сақталып, біздің дәуірімізге жетуі сол ел ру мәртебесін қорғаған ақындардың өлең жырларын кейінгі жастардың көкейіне ұялатып, олардың патриоттық сезімін ояту үшін ұрпақтан ұрпаққа аманатталып келген. Айтыстың тәрбиелік мәні бұл өте жоғары. Егер ақындар, айтыскерлер халыққа өзінің сөзінде, өзінің өлеңінде сол идеологияны пайдалана алса, жеткізе алса, баяғыда айтыс десе ішкенасын жерге қояды қазақ дейтін еді. Осы күнде бұрын кішкентай баласынан бастап еңбектен қартқа дейін бәрі бір телевизордың алдына отырып айтыс көретін еді. Ол кезде YouTube деген жоқ, ашық ақпарат жоқ, әлеуметтік желі жоқ, тек жаңағы мемлекеттің беретін телевидениесі, сосын радиосы. Оны да белгілі бір уақыттарда ғана береді. Оны халық бір өзінің сағынатын адамы келгендей, әскерден баласы келетіндей немесе бір құда келетіндей күтіп жүретін еді. Және сол айтыс болатын кезде барлық шаруасын ығыстырып қойып, сол нені көретін еді. Одан кейін жаңа бір сериалдар шықты. Өздеріңіз білесіздер, қаншама сериалдар адамдар соған қарай ауысты, тіпті сериалды көрген кезде үйіне ұры түсіп, үйінің затын ұрлап жатқанда білмейтін де кездер болды. Одан кейін қоғамымыз дамып, цифрлық жүйе, интернеттік жүйе дамып, желілер, әлеуметтік желілер келгеннен кейін адамдардың бастарына неше түрлі ақпараттар келді. Бүгінгі күндегі жастарымыз қазір сол ұлттық құндылықтарымыздан гөрі TikTok, YouTube деген сияқты, немесе Instagram деген сияқты нәрселермен әуей болып, қазір осы ұлттық құндылығымыздағы осы өнеріміз кішкене кешендеу қалғандығы өтірік емес. Төл өнеріміз тәуелсіздіктің ақтаңында көкке өрледі. Ол үшін қалың көпшілікті мол жинаған айтыстар жиі өткізіліп жүр. Әрі бұл тұста бұқаралық ақпарат құралдары да өз септігін тигізуде. Алайда ұлттық идеологияның ұйтқысына айналған телевизиядағы бұл жобалар айтыс сүйер қауымның тарапынан сынға да ұшырап жүр. Оған облысымыздағы айтыскер ақын Шынарбек Қабиев те өз пікірін білдірді. Коммерциялық тұрғыдан қараған кезде тағы да жаңағы айтыстың, негізгі айтыстың ішінен тыйым салып, халықтың жанына жағатын бір жаңағы ащы шындықтарды айтатын нәрселерді ішіндегі тұздығын алып тастағаннан кейін айтыстың өзінің бір құны төмендеп, жаңа аузына су татымайтындай бір өлеңдер болып, әйтеуір бір жаңағы біреуді мақтау сарайдың ішіндегі айтыс сияқты болып қалғаннан кейін халық бұл телевидениеде көрсетуге айтыстың рейтингісі жетпейтін болды. Сондықтан да әртүрлі жаңағы бағдарламалар, ойын арзан күлкі қымбат деген бар ғой, сол күлкіге қарай не болғанда да әйтеуір бір нәрсені жасау керек, күлкілі бағдарламалар жасау керек деген бағытпенен бұл шығарылған бағдарламалар болу керек. Бірақ кез келген уақытта өмір мен уақыттың өзі бұл төреші. Уақыт өте келе ол іске аспайтын, халық қабылдамайтын нәрселер өзінен өзі қала береді. Яғни жаңағы теңіздегі қоқыстарды жағаға толқынның шығарып тастағаны сияқты, ол маржандарды теңіздің түбіне сақтайды да, ал жаңағы арзан заттарды толқын жағаға шығарып тастайды. Сол сияқты осында арзан ойын күлкен нәрселерді мүмкін бұл өзің уақытында болу керек шығар. Себебі қымбаттың бағасын білу үшін арзан нәрсе керек. Себебі барлығы бірдей құнды болса, онда оның құндылығы бар жоқ екендігін айыра алмай қаласың. Құнды нәрсені білу үшін сапасыз да нәрсе керек. Мүмкін айтыстың шын қаншалықты құнды екенін білу үшін, сезіну үшін осындай арзан күлкілі нәрселерді қажет болған шығар. Айтыс қоғамға сүбелі ой салатын тәрбие құралы, ұлттық өнерді насихаттау арқылы ұлтымыздың жарқын болашағын қалыптастырып, өскелең ұрпақтың кемел келешегіне жол ашамыз.